Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша Ақмола облысында күні бүгінге дейін 4,5 мыңнан астам іс-шара өткізіліп, 47 зерттеу экспедициясы ұйымдастырылды. Сонымен қатар тарихи мәдени ескерткіштерді қалпына келтіру және сақтау жұмыстарына да аймақта зор мән беріліп отыр. Бағдарламаны іске асыру жөніндегі ұлттық комиссия жанындағы орталық сараптама кеңесінің мүшелері атқарылған жұмыстарды қорытындылауға арналған алғашқы көшпелі кеңесті Көкшетауда өткізді. Бүгінде облыста аталған бағдарлама іске асыру үшін арнайы жұмыс топтары құрылған. Олардың көмегімен халық арасында ақпараттық насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал Қазақстанның киелі жерлерінің картасына жобасына аймақтарына 3 нысан енгізілді. Осы тұрғыда елбасы 6 бағытты белгілеп берген болатын. Олар әлі де дамып кеңейіп жатыр. Осы бағыттарды жүзеге асыру үшін жобалау офисі құрылды. Жер-жерлерде жергілікті билік басқа да ғылыми әлеуеттер араласып жұмыс жүргізіліп жатыр.